Ассаламу алейкум. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін бір жылдан бері үй қамақта отырған экс-премьер Серік Ахметовтен жауап алынды. Аты шулы деп айдар тағылған сот процесіне арнамыздың тілшілері қатысып қайтты. Бірнеше жыл қатарынан тариф бағасын шарықтатып келген Жезқазған энергосбыт компаниясына қатысты кассациялық сот отырысы өтті. Судья компанияны монополистер бекіткен тарифтің құнымен жұмыс істеуге міндеттеді. Қарағандыда тұңғыш рет жас журналистер мен блогерлер слеті ұйымдастырылды. Бұл туралы толығырақ бүгінгі топтамада. Қарағандыда өтіп жатқан 21 шенеунікке қатысты қылмыстық істің күдіктілерінен жауап алу кезегі Серік Ахметовке де жетті. Бүгін бір жылдан бері үй қамақта отырған бұрынғы премьер-министр сөз сөйлеп, тағылған алты баптың біреуінде мойындамайтынын жеткізді. Бір қызығы, аты шулы дейтінде істің айыптаушылары Ахметовке екі сұрақ қойып қана шектелді. 338 томдық қылмыстық істің басты фигуранты Серік Ахметов кеше кешкісін сұралып бастапты. О бастан ақ тағылған айыптармен келіспеген экс-премьер бүгінгі сот отырысында да мойындамаймын дегеннен таймады. Әсіресе мемлекетке шығын келтіргенін, Стальцин компаниясын басқарып, топар жылыжайына иелік еткенін, қарамағындағылары үйіне келіп есеп бергенін де Серік Ахметов түбегейлі жоққа шығарды. Тамыздың 28 күні мен туысым қайтыс болды. 30 күні жерледік. Сонда Рақымжанов мен Матаев келді. Бірақ есеп берді деген жалған ақпарат. Қойылған сұрақтарға қысқа әрі нұсқа жауап берген Серік Ахметов сот залында өзін еркін ұстауға тырысты. Әйткенмен экс-премьердің қобалжығаны анық байқалып ақ тұрды. Әсіресе өткен тыңдалымдарда Ахметовке миллиондары бар сөмкені үйіне дейін апардым деген Ғұмар Рахымжановтың әңгімесін ақылға қонымсыз санат. Тіпті Қарағанды өңірін басқарған тұста өзінің кеңесшісі болған Рахымжановты тергеудің құрбаны деп атады. Я скажу одно, Ғұмар төлеген жұт, что он приносил ко мне эти баллоны с деньгами. И он об этом прекрасно знает. Просто еще раз, как Молдаев, он стал жертвой версии, следствия. Ең қызығы, әдетте күдіктілерді сұрақтармен жаудырып отырған айыптаушылар бұл жолы үнсіз болды. Прокурорлар Серік Ахметовке екі сауал қойып қана шектелді. Ал мемлекеттік қызметте жүрген тұсында тілшілермен етене араласатын Ахметов бүгінде бұрынғы әдетінен таймады. Вы обещаете нам рассказать все после? После суда, да. Ал Жезқазған энергосбыт компаниясы бірнеше жыл қатарынан электр энергиясы үшін тарифтің бағасын заңсыз көтеріп отырған. Тұтынушылар жарық жүйесінің әр текшесіне тиісті 12 теңгенің орнына 18 теңгеден төлеп келген. Бүгін сот алқасы заңсыздықты доғарып, монополияларды реттеу департаменті бекіткен тариф бойынша жұмыс істеуге үкім шығарды. Около миллиарда теңге он уже получил с населения. Хочу обратить внимание, что все-таки он в заблуждение вводит весь народ. Жезқазған энергосбыт компаниясы Қарағандының 10-нан астам ауданы мен 500-ден астам тұтынушысына қызмет көрсетеді. Электроэнергия үшін тарифті реттеу бойынша соттан талай ұтылып шыққанмен бұрынғы әдетінен таяр емес. Бірнеше жыл қатарынан компания басшылығы тариф бағасын шарықтатып келген. Заңсыз халыққа Қазақстанның заңына бағынбай. Білмеймін, кім бұларға осы соттан кейін шешілмесе енді білмеймін. Сол бүкіл жерге, бүкіл инстанцияға шығады, бүкіл жоғарыға неге дейін, Верховный сотқа дейін. Анау президенттің аппаратынан естідім, бүкіл қағаз бар керек болса. Енді бұларға тосқауыл бар ма, жоқ па білмеймін. Басқа бізге басқа тоқ беруші керек. Жезқазған энергосбыт компаниясының заңсыз кірісі 1 миллиард 14 мың теңгені құрады. Сол себепті біз бағаны төмендетуге мәжбүр болдық. Ал барынша ақталып баққан Жезқазған энергосбыт компаниясы өз әрекеттерін электр жүйесінің өзіндік құнының артқанымен түсіндірді. Департамент при проведении экспертизы цены неизвестно какими документами руководствуется, неизвестно на каком основании делает выводы и включает в расчеты неизвестно кем принятые тарифы. Бірақ кассациялық сот отырысында Жезқазған энергосбыт бұл жолы да жеңілді. Судья компанияны монополистер бекіткен тарифтің құнымен жұмыс істеуге міндеттеді. Ал электр жүйесі үшін артық төлеп келген халықтың ақшасы қайтарылама жоқ па әзірге белгісіз. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қаламызда нұрлы жол бағдарламасы аясында балабақша бой көтермек. 320 бүлдіршінге шақталған мекеменің құрылыс жұмыстарымен облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев танысты. Ал 1200 оқушыға арналған мектептің де іргетасы қаланып, қабырғалары сылануда. Былтырдан бері елге жарыс алып, Қарағандыда жаңа орталық пайда болады деген шенділердің жобасында барып пысықтады. Мынау Кеңдалақ шамауданындағы жаңа балабақша 320 бүлдіршінге арналған. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы арқылы қолдау тапқан. Ғимараттың сыртқы жұмыстары аяқталыпты. Тек ішкі қабырғаларын сылап, есік қойса болғаны. Аталмыш мақсатқа үкіметтен 205 миллион теңге бөлінген. Ғимарат үш қабатты, үшінші қабатының құрылысына дейін аяқталды. Балабақшаның аты әлі белгісіз. Келер жылы тамыз айында қолданысқа береміз. Ал мынау 1200 оқушыға шақталған білім ордасы. Іргетасы қаланып үлгерген нысанның жарты бөлігі қалған. Техника дүрілдеп, құрылысшылар күннің аязына қарамай жұмысқа қызу кіріскен. Мектептің құрылысы 2016 жылы аяқталуы тиіс. Бар жауапкершілікті аспа фирмасы қолға алған. Мұның бәрі бір жылдан бері эскизін сызып, елге жария еткен шенеуніктердің жаңа орталық жобасына кіреді. Оның ішінде достық үйі де бар. Сырты жылтыр, маңызды нысан 450 көрерменге шақталыпты. Би, ән, домбыра, тіл үйрететін үйірмелер де ашылмақ. Қарағандының көркін келтіретін нысандардың құрылыс жұмыстарын пысықтаған соң облыс әкімінің бірінші орынбасары жұмыстар туралап қалмауын айтты. Қатаң қадағалауда ұстап, мемлекеттік бағдарламаның іске асып жатқанын іспен көрсетуін ескертті. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін халықаралық қайырымдылық күні. Осыған орай еліміздің барлық балалар үйінде ризашылық, балалар игілігі үшін мейірімділік атты қайырымдылық мерекесі өтуде. Облыс әкімінің орынбасары Шағурашид Мамалинов те аймақ басшысының атынан қаламыздағы әсем балалар үйіне сыйлық жасады. Александра Мамедова әсем балалар үйінің тәрбиеленушісі. 16 жастағы бойжеткеннің армандары асқақ. Бүгінгі мерекелік кеште ханшайым рөлін сомдаған Саша қазақ тіліне жетік. Болашақта тілші болғысы келетін жас қыз бүгінгі мерекелік көңіл күйімен бөлісті. Мен барлық адамдарды осы ризашылық мерекемен құттықтаймын шын жүректен. Сендерге зор денсаулық, ашық аспан, бейбітшілік пен бақыт тілеймін. Қазақстанның бірінші ханымы Сара Назарбаеваның бастамасымен бұл мереке 2009 жылдан бері аталынып келеді. Қарашаның әрбір соңғы бейсенбісінде еліміздің барлық аймақтарында жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар үшін қайырымдылық шарасы өткізіледі. Акцияның мақсаты ризашылық күні идеясына негізделген отбасылық мереке атмосферасын құру. Бұл жылылық, махаббат, мейірімділік, өзара түсіністік пен қолдау күні. Осыған орай облыс әкімінің орынбасары Шағурашид Мамалинов жетімдер үйінің тәрбиеленушілерін мерекесімен құттықтады. Мереке құтты болсын, мейір, шапағат сіздерге тілеймін. Ал мына біздер білесіздер, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев балалардың тәрбиесіне, балалардың денсаулығына өте көп көңіл бөледі. Бұл өте маңызды шаруа, ол өте маңызды іс. Бұл күні балалар үйіне келген мемлекеттік қызметкерлер облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің атынан балаларға түрлі сыйлықтар табыс етті. Подарки здесь вы знаете, видите, вам в этот день, чтобы она приносила радость и счастье каждый день. Бұл күні балалардың барлығының да көңіл күйі ерекше. Қыздар әдемі көйлектермен, ұлдар қара шалбар, қара жейдемен ортаға шығып, би билеп, ән салды. Әртүрлі ұлт өкілдерінің биін билеген балғандар келген қонақтарға өз қолдарымен жасалған киіз үйлерді сыйлады. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Облыстық мәслихаттың тұрақты комиссия отырысында сыбайлас жемқорлықпен күрес және алдын алу жұмыстары қарастырылды. Онда мемлекеттік қызметкерлердің құзыреттік міндеттерін асыра пайдалануы, заңдық талаптарды орындамау сияқты мәселелер қозғалды. Биылғы жылы мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлықпен күрес өкілдері 60 тексеріс жүргізіп, 193 заң бұзушылықты анықтаған. Проведено 2 диалоговых площадок с молодежными организациями и с неправительственными организациями именно по сотрудничеству в сфере борьбы с коррупцией. Бүгінде сыбайлас жемқорлық бір саладаға емес, барлық органдарды жаулап алған. Өңіріміздегі жер телімдер мен жылжымайтын мүліктер жекеменшікке берілгенде шенеуніктер заңды өрескел бұзған. Бұл шара бір рет қана емес, бірнеше рет қайталанған дейді мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу басқармасының басшысы. Сараптама негізінде мемлекеттік қызмет көрсету жұмыстары уақытында атқарылмағандықтан жемқорлықтың белең алуы өршіп кетеді екен. Жыл басынан бері 147 қылмыстық іс қозғалды. Атап айтқанда Абай ауданының әкімінің орынбасары, Сәтбаев қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық қызметкері, Шет ауданының білім және спорт бөлімінің басшысы жауапқа тартылды. Сыбайлас жемқорлықты бақылау органдар мамандарының айтуынша, жер қатынастары тұрғын үй коммуналдық қызметінде және құрылыста заң жиі бұзылады. Кейбір мекемелер қылмысты жасырып, өздерінің әріптестерінің жасаған келеңсіздіктерін ешкімге білдірмей жауып отырған. Соңғы 9 айда 60 тексеріс жүргізіліп, 93 заң бұзушылық орын алған. Олардың 14-інісі тәртіптік кеңесте қаралып, 11-іне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Халық қалаулылар сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейту қажеттігін атап өтті. Көптеген азаматтар өз құқықтарын басқалардың ықпалымен қылмысқа қатысты болатынын да біле бермейді. Сондықтан халыққа қандай істер қылмыс болып саналатынын, оның өзіне қаншалықты зардап тигізетінін түсіндіру қажет. Заң органдары жоспарлы жұмыс істесе дұрыс болар еді. Мемлекеттік қызметкерлер биылғы жылы жасаған қателіктерін келесі жылы қайталамайтындай нақты шешімдер қабылдау қажет деп ойлаймын. Қоғамдағы өзекті мәселеге айналған мемлекеттік қызметкерлердің заң бұзуын ашық көпшілікке жария түрде қарастыру керек. Ондай адамдар да келеңсіздіктер жасамайтындай қалып, қоғам өзі де орнына қояды. Бұл шара қылмыскерлердің санын азайтуы тиіс. Комиссия төрағасы қозғалған мәселелер жөнінде жауапты мекемелерге ұсыныс хат жазуды тапсырды. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда алғаш рет жас тілшілер мен блогерлер слеті ұйымдастырылды. Жаңалықтар жаршысы мен студенттер арасындағы форум халықаралық ақпарат күніне орайластырылған. Шараға 80-ге тарта жас өрен қатысты. Әлемде ақпарат майданы қызып тұрған кезде сала сарбаздарының мықты болуы мемлекет іргесінің нығаюына да әсер етпек. Бұл күні ақпарат таратушы мамандардың басы қосылып, қордаланған мәселелерді атқарушы органдармен бірлесе талқылады. Атап айтқанда, Қарағандыдағы мемлекеттік органдарда қазақ тілінде мәліметтердің таратылмауы, мемлекеттік тілдегі басылымдардың аздығы сияқты түйткілдер көтерілді. Сонымен қатар, тілшілердің сөздік қорының аздығы мен стилистикалық қателіктердің жиі кездесуі, ақпараттың шынайы жеткізілмеуі сияқты мәселелер де бар. Бұл слеттің басты мақсаты және маңызы бұл жас журналистер мен блогерлерді толғандырып жүрген кәсіби сұрақтарды, өзекті сұрақтарды талқылау және олардың тарапынан билік өкілдерінің қатысуымен, журналистика саласының майталмандарымен қатысуымен сәйкесінше сол мәселелерге белгілі бір тұрғыда шешімдер іздеу болып табылады. Қатысушылардың көпшілігі журналистика мамандығын оқып жүрген студенттер, оқу орындарының ұстаздары, жас мамандар және блогерлер болды. Дәстүрлі баспасөз, телеарна, радиомен қатар бүгінде блогерлер де жаңалықтарды көпшілікке жеткізуде белсенді атсалысуда. Алайда шара барысында байқалғандай, қарағандылықтар блогерлерді аса біле қоймайды екен. Бұл қалалық блогерлер жиыны бүгін ең алғаш рет қатысып тұрмын. Әрине толқулар да бар. Шыны керек осындай шаралар жиі-жиі болып тұрса деген ниеттемін. Себебі бұлар кез келген журналистика маманы ретінде оқып жатқан біз сияқты студенттерге одан ары білімімізді шыңдауға өз септігін тигізеді. Сондықтан осындай шараны ұйымдастырушыларға шын жүрегімнен алғысымды білдіремін. Шара аясында шеберлік сыныптары, тренингтер өткізіліп, кәсіби қаламгерлер мол тәжірибелерімен бөлісті. Қаранардай осы саланың ауыр жүгін көтеріп жүрген бірінші Қарағанды телеарнасы басшысының орынбасары Аслан Иса, республикалық Айқын газетінің тілшісі ұстаз Ләззат Қожахметовалар форумға қатысушыларға дәріс оқыды. Шерхан Мұртазаның журналистердің арқалағаны алтын жеген жантақ деген аталы сөзі әлде маңызын жойған жоқ. Ал форумға жиналғандар шараның жоғары деңгейде өткізілгенін айтып, мұндай басқосулар жиі болып тұрса деген тілек білдірді. Бұл жерден тек қана журналистер ғана емес, бұл жерде жаңағы блогерлер де бар,
жас тілшілер де бар. Бұл екі жаңағы ақпарат майданында жүрген адамдар үшін бұл жаңағы ортақ не құруға, пікір алаң құруға мүмкіндік береді деп ойлаймын. Сол үшін осы шараға қатысып отырмын. Бұндай шаралар өзі көп болмайды, бірақ негізінде осындай шаралар жылда өтсе, нұр үстіне нұр болар еді, жылда өтсе деген тілегіміз бар. Ұйымдастырушылар ақпарат өкілдерінің жиын жылдағы дәстүрге айналдыруды жоспарлауда. Слеттің соңында барлық қатысқан тілшілер мен блогерлерге сертификаттар тапсырылды. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бақытты отбасы, бақытты ел. Қаламызда дәл осындай атаумен 16 күндік акция өтуде. Мақсаты тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, әйел затын қорғау болып табылады. Іс-шара аясында құқық қорғау қызметкерлері мен Мейірімді әлем қоғамы бірлесіп автошеру ұйымдастырды. Алдағы уақытта еріктілермен қосылып флешмоб өткізуді жоспарлап отыр. Тұрмыстық зорлыққа тосқауыл бар. Әйелдердің заңды мүдделері мен құқықтарын қорғауға бүгін қаламыздың еріктілері мен құқық қорғау қызметкерлері кірісті. Бақытты отбасы, бақытты ел атты акция ұйымдастырып, жергілікті халыққа кеңестерін берді. Акцияның мақсаты тұрмыста қылмыстың алдын алу, отбасында әйелдерге зорлық-зомбылықты болдырмау аясында оңтүстік шығыс полиция бөлімінде қазіргі таңда екінші күн міне іс-шаралар жүргізілуде. Отбасындағы қысым елдің мәдениетіне, экономикасының дамуына немесе сенім-нанымына байланысты емес әрине. Бұл құбылыс жекелеген адамдардың ерекшеліктеріне қатысты дейді Мирдабра қоғамының мүшелері. Алайда әр адам мемлекеттің азаматы болғандықтан оны қандай да бір қауіп-қатерден қорғауда мемлекетке жүктеледі. Сондықтан да жұмыла көтерген дерт жеңіл жазылады деген пікірде. Счастливая семья это счастливая страна. Біз халыққа ең бастысы отбасындағы бірлікті үйреткіміз келеді. Олар бақытты болса, мемлекетіміз де бақытты. Әсіресе бала тәрбиесіне көп көңіл бөлгендері дұрыс. 16 күнге созылатын акцияда бүгін мамандар мен студенттер автошеру ұйымдастырса, алда кең көлемде флешмобтар да өткізу жоспарланған. Тағы мектеп, балабақшаға барып, ата-аналарды шақырып, өз құқықтарын түсіндіруді көздеп отыр. Сондай-ақ жергілікті халыққа дәл осы мақсатта кеңесші парақтар да таратылу назардан тыс қалмады. Гүлназия Мирханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Тәртіп сақшыларының көлігіне ғана орнатуға рұқсат етілген дыбысты құрылғыларды жеке азаматтар да пайдалануда. Ағымдағы жылы заңға қайшы келетін іс-әрекет жасаған 5 жүргізушіні әкімшілік полиция қызметкерлері құрықтаған. Дегенмен де мұндай жағдай тыйылмай отыр дейді мамандар. Себебі кез келген ашық сауда орындарында аталмыш құрылғыларды оңай, қолжетімді бағаға сатып алуға болады. Қатты дыбыстық дабыл құрылғылары жедел және арнайы қызмет көліктерінде ғана орнатылады. Ал оны жекеменшік жүргізушілердің өз темір тұлпарларына орнатуға құқы жоқ. Бұл заңмен белгіленген жайт. Алайда мамандар әзірге бұл жағдаймен толыққанды күрес жүргізе алмай отыр. Тек белгілі бір шаралармен ғана шектелуде. Проводим профилактические мероприятия. Алдын алу шараларын жүргіземіз. Бізде кейбір жүргізушілерге ереже бұзған дыбыстық құралдарды пайдаланған адамдарды қалта телефондарына видеоға түсіріп алады да әлеуметтік желілерге жариялайды, бізге әкеледі. Біз көліктің кімге тиесілі екенін анықтаймыз. Егер де мұндай жағдайлар дәлелденіп жатса, көлік иесі әкімшілік жауапқа тартылады. Бүгінгі таңда дыбыстық дабыл құрылғыларын кез келген автобөлшектер сататын сауда орындарынан табуға болады. Бағасы да қымбат емес. 10,000 теңгеден 50,000 теңге арасында. Тіпті ғаламтор бетінде де бұндай хабарламалар түр-түрі толып жатыр. Сондықтан сұраныста аз емес дейді қосалқы бөлшек базарындағы сатушылар. Тек дыбыс құрылғысын сатуға рұқсат қағазын сұрағанымызда сатушының жауабы бірден өзгеріп кетті. Басқа жерге барсаңыз, менде жоқ ондай. Қалай жоқ? Жоқ, мен сатпаймын ондай. Вы же показали только что. Ол коробкасы. Әкімшілік полиция қызметкерлерінің айтуы бойынша арнайы қызмет жасағы қолданылатын құрылғыны жеке тұлғалар пайдаланса, сот үкімі бойынша оларға шартты түрде 50,000 теңге, ал заңды тұлғаларға 100 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Жазаға тартылып жатса да арнайы дыбысты құралды орнатушылардың саны азаяр емес. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда башқұрттық Ивановтардың көшпелі бал жәрмеңкесі өтуде. Олар елімізде омарта мерекесін өткізуді дәстүрге айналдырған. Бұл жолда қала тұрғындарына өнімнің 30-ға жуық түрін ұсынуда. Дәмі тіл үйірген тәтті балды сатып алуға қарағандылықтар ағылып келуде.
Бал жәрменкесінің ең басты ерекшелігі сол, қанша килограмм ара өнімін сатып алсаңыз, сонша көлемде бал сыйлыққа беріледі. Тұтынушыларға ұсынылатын балдың барлық түрі де денсаулыққа өте пайдалы. Мәселен, мына бал тұзың араласқан әсел асқорту жүйесімен жүрек ауруларына, сондай қаназдыққа мыңда бір ем. Сол секілді қызғылтым бал, ағаш қуы мен жөке ағашының сығындысы араласқан балдардың да емдік қасиеті жоғары. Сондықтан болар, хош иісті емдік қасиеті бар әселдің бұл түрлерін жасы мен кәрісі де сүйсініп жейді. Я купила этот липовый мед. Мен жөке балын алдым. Сондай ақ маған сыйлыққа өзім қалаған балдың бір келісін тегін берді. Мен Ивановтар бал жәрменкесінің тұрақты тұтынушысымын. Жарнаманы ести салып жеттім. Ауруыма ем болатын бал алдым. Жоғарыда аталған балдардан өзге Ивановтардың жылжымалы омартасынан шоколад, даршын, жанжабіл қосылған әселдің жаңа түрі мен сібір балы да табылады. Осылайша ұйымдастырушылар қарағандылықтар үшін ең жақсы өнімін әкелгендерін айтады. Башқұрттық Ивановтардың көшпелі омартасының балын сатып алуға келгендерде есеп жоқ. Дәмін татып көреді де қалағанын қосымша сыйлығымен сатып ала алады. Айта кетерлігі, өздерімен бірге қолдан жасалған декоративтік суреттер мен төсек жаймаларын, ортопедиялық жастықтар мен Алтай шеберлерінің қолынан шыққан тұрмысқа қажетті бұйымдарды да ала келіпті. Мы приглашаем вас на ярмарку. Біз сіздерді көшпелі Ивановтар омартасының бал жәрменкесіне шақырамыз. Қала тұрғындарына қосымша сыйлықтар акциясы әлі де жалғасып жатқанын айтамыз. Қаламыздағы Кеншілер мәдениет сарайында өткізіліп жатқан бал жәрменкесі 29 қарашаға дейін жалғаспақ. Балға қызыққан ағайындар таңертеңгі сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін келсе болады. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.